Assalamu alaikum kadirli körürmen, Xabar 24 arnasının tikeli eferinde jañalıktar studiyada Qasımxan Tılbatlı. Алдымен жаңалықтарымызды ресми ақпаратпен бастаймыз. Мемлекет басшысы Өзбекстан президенті Шавкат Мирзиевпен Шымкентте бейресми кездесу өткізді. Тараптар екі ел арасындағы одақтастықты нығайту мәселесін талқылады. Сондай-ақ Қасым-Жомарт Тоқаевтың былтыр желтоқсанда Ташкентке жасаған мемлекеттік сапарында қол жеткізген уағдаластықтардың жүзеге асырылу барысын қарады. Кездесуде сауда-экономикалық ынтымақтастық мәселесіне ерекше назар аударылды. Атап айтқанда, өзара тауар айналымын арттыру, инвестиция тарту, өнеркәсіп, энергетика, ауыл шаруашылығы, көлік және логистика салаларындағы қарым-қатынастарды дамыту жайында сөз болды. Тұрғындар өңірдің өркендеуін күтіп отыр. Сондықтан әкімшілік рәсімдерді созбай жылдам қимылдау керек. Үкімет басшысы Әлихан Смайлов Алматы облысын дамытуға қатысты кеңесте осылай деп артылған міндетке жауапкершілікпен қарауды тапсырды. Жиында тұрғын үй, әкімшілік және әлеуметтік нысандарды салу, логистика және инженерлік инфрақұрылымды жаңғырту сынды өзекті мәселелер көтерілді. Мәселен, Қонаев қаласындағы кәріз тазарту құрылысы жөнделді. Жоба сметалық құжаттамасы жеке әріптес анықталғаннан кейін дайындалады. Сондай-ақ жауаптылар ауқымды мәдени спорттық іс-шараларды жиі өткізуді жоспарлап отыр. Соның бірі жақында өтетін MotoGP мотоцикл жарысынан әлем чемпионаты. Ауа райының қолайсыздығына байланысты 9 өңірде республикалық маңызы бар автожолдардың 18 учаскесі уақытша жабылды. Қазір тазарту жұмыстары жүріп жатыр. Бұған 400 техника мен 500 адам жұмылдырылды. Мамандар күннің көзі жібігенше алыс сапарға шықпауға шақырады. Егер оқыс оқиғаға тап болсаңыз, 1403 нөміріне қоңырау шалуға болады. Байланыс орталығы тәулік бойы жұмыс істейді. Елдегі темір жолдарда мыңнан аса төтенше жағдай тіркелді. Оның 9-ы ауыр соққы болған апатты оқиға. Бұл былтыр тіркелген дерек. Салдарынан бір адам қаза тапты. Бұл туралы бас прокуратура хабарлады. Темір жол қауіпсіздігі талаптарын бұзу фактілерде жиі тіркеледі. Соңғы 3 жылда арнайы комиссия ережені бұзған 33 жағдайды анықтады. Нәтижесінде 300 қызметкер әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Оның 13-і басшылық қызметте. Жыл басынан бері елде алаяқтардың 8 миллион қоңырауы бұғатталды. Күмәнді абоненттерді антифрод жүйесі жойған. Ол елде тіркелмеген немесе ауыстырылған абоненттік нөмірлерден түскен қоңырауларға қарсы жұмыс істейді. Ал қауіпсіз нөмірлерді арнайы бірыңғай жүйе арқылы ажыраталады. Ішкі істер министрлігінің мәліметінше биыл 1500-ге жуық кибер қылмыс тіркелді. Байланыс операторлары енді күмәнді қоңырауларды толығымен жою үшін арнайы алгоритмдерді жетілдіруде. Енді астаналықтар үшін жеке куәлікпен шетелге баратын төлқұжат алу рәсімі жеңілдейді. Бұдан былай автоматтандырылған терминал арқылы қызмет көрсетіледі. Ол үшін қаладағы халыққа қызмет көрсету орталығының біріне арнайы 4 бірдей терминал қойылды. Құжат ауыстырғысы келген тұрғын енді өз бетінше өтініш бере алады. Содан кейін фотосуретке түсіп, биометриялық сәйкестендіруден өтуі тиіс. Соңында мемлекеттік баж салығын QR-код арқылы төлейді. Бұрын осы қызметті атқару үшін бас аяғы 3 маман қызмет көрсететін. Ол ең кемі жарты сағатқа созылатын. Енді бар жоғы 10 минут уақыт кетеді. Жалпы жеке куәлікпен төлқұжатты ауыстыру қызметіне жүгінетіндер көп. Былтыр 2 миллион 300 мың адам құжатын ауыстырған не жаңадан алған. Жібергеннен кейін клиент қызмет алушыға SMS код келеді. SMS код арқылы ол 15 күннен кейін манағы өзінің мемлекеттік қызметін, яғни төлқұжатын немесе паспортын алып кете алады. Жылдың аяғына дейін барлық соның Астана қаласының халыққа қызмет көрсету орталығында 15-ке жақын терминал болады. Және жылдың аяғына дейін Қазақстанның барлық түкпір-түкпір жерінде терминалдар орнататын болады. Хабарым жалғастырамыз. Кентау қаласындағы нөмірі 5-ші жылу электр орталығы қайта жаңғыртылады. Өткен ғасырдың 30-шы жылдары салынған нысанның әбден тозығы жеткен. Ішкі жүйелері жылда ағымдағы жөндеуден өткенмен қазандықтары күрделі жөндеуді қажет етеді. Түркістан облысының прокуроры өңірдегі жылу электр орталығына барып, нысанның техникалық жай-күйімен танысты.
90 жылдық тарих бар, алып кәсіпорын 100 мыңнан аса халық бар, Кентау қаласын жылумен қамтамасыз етеді. Жылу орталығының ұжымымен кездескен облыс прокуроры Марат Әлиханов стратегиялық нысанның жұмысы мен қызметкерлерінің еңбек құқығы үнемі бақылауда екенін жеткізді. Жақында ғана құзырлы органның ықпалымен кәсіпорынның 365 жұмысшы алдындағы 25 миллион теңге берешегі өндіріліп берілген. Сондай-ақ жиында әкімдік тарапынан нысанды жаңғыртуға қаражат бөлгізу, еңбек ақыны уақытылы төлеу мәселелері талқыланды. Бұл жерде бір-екі мәселе болған, проблемный, яғни, котелдары сәл нашарлап, бұл жерде тек қана біздің тарапымыз емес, бұл үкіметтің тарапынан да белгілі проблема болғандықтан біз хаттарды жазып, әтеге осыған қаржы бөлу мәселесін қарастыруға біраз ықпал жасадық. Одан бөлек бюджеттен міндетті түрде қаржыландырмаса, өзінің өзі қамтуға мүмкіндіктері жоқ. Кәсіпорында 8 қазандық бар, оның 4-і жылу маусымында жұмыс істесе, қалғаны резервте тұрады. Алайда барлығы жаңғыртуды қажет етеді. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Арман Жетпісбаевтың айтуынша, биыл диаметрі 650 мм, ұзындығы 6-6 шақырымды құрайтын жылу жүйесін ауыстыру жоспарлануда. Жоба құны 4-6 миллиард теңге. Сметалық құжаттары әзірленіп, республикалық бюджетке ұсыныс берілген. Одан бөлек биылғы жылы осы қазандықтардың күрделі жөндеу емес, реконструкция жасау үшін жобалық сметалық құжаттары дайындалды. Осы айда экспертизадан өтеміз. Бұған шамамен 8 миллиард теңге қаржы қажет. Оны республикалық бюджеттен сұраймыз. Себебі мынау екібастұздық жағдайдан соң негізі жалпы Қазақстан бойынша барлық жылу орталықтарына арнайы зерттеу жұмыстары жүріп жатыр. Биыл сонда жаңағы негізгі жүйелерді, сосын жаңағы мынау біз қазандықтардың күрделі жөндеу жұмыстарын өткізіп алсақ, қосымша бізде турбогенератор бар, соны ауыстырып алсақ, бұл бірінші кезектегі жұмыстар. Одан бөлек өңір басшылары алдағы 2-3 жылда қазандықты табиғи газбен жылытатын жылу электр орталығы салынатынын жеткізді. 50 мегаваттық кешен инвесторлардың көмегімен жүзеге асырылмақ. Жалпы Кентау өңірдегі моноқаланың бірі. Шаһарда 347 көпқабатты тұрғын үй бар. 14 мың абонент орталықтандырылған жылуға қосылған. Сондай-ақ 2 мыңнан астам жеке тұрғын үйлер мен 106 бюджеттік мекеме, 441 коммерциялық нысан осы орталықтан жылу алады. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Хабар 24, Түркістан облысы. Шымкентте білім басқармасының өкілдері мектеп басқаналарына негізсіз тексеріс жүргізген. Кәсіпкерлердің шағымын антикор қызметкерлері растады. Балаларға ыстық тамақ әзірлеушілердің жұмысына баға беру тек мектеп жанындағы арнайы комиссияға жүктелген. Алайда басқарманың лауазымды тұлғалары мен әдіскерлері 100-ге жуық тексеріс жасап, 42 кәсіпкердің жұмысына кедергі келтірген. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті рұқсат етілмеген тексеріске қатысты бұйрықтардың күшін жойды. Кәсіпкерлердің құқығын қорғау мақсатында әкімдікпен бірлесіп мониторинг шараларына шектеу қойылды. Басқарманың өз тарапынан жергілікті орта мектептерде асханаларында тиісті тексеру жұмыстарын жүргізу үшін 6 бұйрық шығарған болатын. Осы бұйрықтың аясында олар 90 жерде осы мектептерде тексеру бағытына шыққан. Бұл жұмыс бағытында тиісті шаралар жан-жақты қабылданып, өз жұмысын жалғасын табатын болады. Түркиядағы зілзаланың зардабымен күрескен құтқарушыларға құрмет көрсетілді. Сын сағатта алдыңғы шепте болған мамандарға президенттің алғыс хаты, ведомстволық медальдар және төсбелгі табысталды. Отандастарымыз бауырлас елде тәулігіне 16 сағат бойы жұмыс істеді. Үйінде астынан 7 адамды тірідей тауып, қаза тапқан 88 адамның денесін алып шықты. Құтқарушыларды төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильин құттықтады. Хабарымыз жалғастырамыз. Биыл Алматыда жолдарды жамау жұмыстары әдеттегіден ерте басталды. Себебі күн жылып, жер кеуіп қалды. Жұмысқа кедергі жоқ. Қазір қала көшелеріндегі әрлі ұсақты шұңқырларда бір уақытта 6 бригада жамап жатыр. Мегаполисте барлығы 180 мың шаршы метрден астам жол бөлігі жөнделеді. Ақаулар анықталған, барлық көшелер ретке келтіріледі. Жоспарға сәйкес бұл жұмыстар сәуір айында аяқталуы тиіс, ал мамыр айында ұзындығы 200 шақырым болатын 220 көшеде орташа жөндеу жұмыстары басталады. Сондай-ақ 5 шағын ауданда Әлмерек, Қайрат, Алғабас, Ақжар және де Шұғылада 30 шақырым жаңа жол салынады. Оның біраз бөлігі биыл, қалғаны келер жылы пайдалануға беріледі. Зауытты мерзімінен бұрын іске қостық. Қазір ол асфальт бетон қоспасын шығаруда. Негізгі көшелерді жөндеу жұмыстарын жүргіземіз. Мұны қала тұрғындары да байқайды деп ойлаймын. Барлық авариялық жағдайлар, ақаулар анықталған, әлеуметтік желіде жарияланған сараптама актілері бойынша өзіміз анықтаған шұңқырларды қазір жөндеп жатырмыз.
Ал Ұлытауда облыстық маңызға ие жолдарды жаңғыртуға биыл 4 миллиард 600 миллион теңге бөлініп отыр. Оның тең жарымы ұлттық қордан қарастырылған. Бөлінген қаржы былтырғы жылмен салыстырғанда 3 есе көп. Қазір мемлекеттік сатып алу байқаулары өтіп жатыр. Күн жылынса 4 бағыт бойынша ең тозығы жеткен облыстық жолдарда жөндеу жұмыстары басталады. Өңірдегі автокөлік жолдарының 3-тен 1 облыстық маңызға ие. Биыл жаңадан салынатын жолдың ұзындығы 60 шақырым. Жалпы сипаттағы 2,5 миллиард теңгені құрайтын трансферт қаржысына 41 шақырым жол орташа жөндеуден өтеді. Мұның сыртында ұлттық қордан бөлінген 2 миллиард теңгеге 2 жоба жүзеге асырылады. Сатбаев, Малшыбай, Жошыхан, Тамбауыл кесенесіне автокөлік жолдарының құрылысына 1 миллиард берді. Республикалық бюджеттен Қаражалы атасу қайта жаңарту автомобиль жолдарына тағы 1 миллиард берді республикалық қаржыдан. Облыстық маңыздағы жолдардан бөлек өңірдің әкімшілік орталығындағы жолдардың да сапасы көңіл көншітпейді. Жезқазғандағы 212 шақырым жолдың тек 55%-на ғана асфальт жамылғысы төселген. Былтыр Деев көшесіне жаңадан асфальт төседі. Салық төлеуші ретінде сондай сапалы жолдардың көбі болғанын қалаймыз ғой әрине. Жаңа облыста жақсы жаңалықтар көп болады деп жатыр. Тақтайдай түзу жолдармен жүретін күн алыс емес деп ойлаймын. Биыл облыс орталығында 8 көшеде 11 шақырым жолға орташа және күрделі жөндеу жүргізіледі. Соның өзінде шаһардағы жүруге жарамды жолдардың көлемі 63%-ті құрайды. Ағымдағы жылға бюджет есебінен 3,2 миллиард теңге бөлінді. Яғни аталған қаражат сомасы 11,2 шақырым автокөлік жолдарын жөндеуге арналған. Қазіргі таңда конкурстық құжаттама дайындалды. Яғни 15-16 наурызға дейін аталған конкурсты жариялайтын боламыз. Өңірдегі жолдарды жөндеуге ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында да 1 миллиард теңге бөлінді. Ол қаржы Ұлытау және Жаңарқа аудандарына қарасты ауылдардың жолдарын жөндеуге бағытталады. Елдос Кәкенов, Нұрбол Үздікбаев, Гүлшахира Серікбаева, Хабар 24, Ұлытау облысы. Шымкентте әлеуметтік бағытқа қызмет көрсететін ірі автобус паркі жанар жағармай алып отыруға келісім жасасты. Мәселені шешу үшін жергілікті билік экономикалық тергеу департаменті және энергетика министрлігіне араласуға тура келді. Соның нәтижесінде автобус паркі айына 750 тонна дизель отынын алып отыратын болды. Бағасы 30 теңгеге арзан. Бұл компанияның 20 миллион теңге үнемдеуінде мүмкіндік береді. Әлеуметтік бағыттарға қызмет көрсететін 240 көлік күн сайын 25 тонна дизель отынын пайдаланады. Ал Шымкент мұнай өңдеу зауыты жанармай тапшылығын болдырмас үшін жоспарлы жөндеу жұмыстарын 2 аптаға кеш бастайды. 15 наурызға белгіленген жөндеу кезінде дизель отынының тапшылығы сезілмеуі тиіс. Ол үшін барлық қажетті шара қабылданған. Ол Атырау мұнай өңдеу зауытынан алуы мүмкін, Павлодар мұнай өңдеу зауытынан алуы мүмкін. Енді ол компаниялар өздерінің келісім шарттары бар мұнай өңдеу зауыттарымен. Нәтижесінде біз толық бізге кепілдеме беріп отыр. Сіздерді дизель отынмен қамтамасыз етіледі, мәселе көтерілмейді деп. Атырау облысына 183 дәрігер жетпейді. Қазір балалар невропатологы, анестезиолог, гинеколог, реаниматолог секілді мамандар тапшы. Өңірге жұмыс сапарымен барған денсаулық сақтау министрі Ажар Ғиният медицина саласындағы мәселелердің реттелетінін айтты. Сапар барысында кардиологиялық орталық пен шприц өндіретін зауыт жұмысымен танысты. Дәрігер тапшылығына қатысты мәселенің жергілікті әкімдікпен бірлесе шешілетінін жеткізді. Жалпы елде жыл сайын 5000-ға жуық маман оқу бітіреді. Министрдің айтуынша, олардың өңірлерге барып жұмыс істеу үшін әлеуметтік мәселелері жолға қойылуы тиіс. Барлық бас дәрігерлермен кездесіп, әр мекеменің жылдық қорытындысы мен алдарына қойған міндеттер талқыланды. Акушер-гинекологтар жетіспейді, балаларды қарайтын әртүрлі көп бейінді мамандардың жетіспейтіні, ауылдық дәрігерлердің жетіспейтіні жөнінде сөз қозғалды. Әкімшілікпен бірігіп жұмыс жасайтын боламыз.
Хабарымызды жалғастырамыз. Павлодар облысының жоғары оқу орындары жаңа мамандықтар атласы бағдарламасын жүзеге асыруға атсалысуда. Басты мақсат өндірістік аймақтың еңбек нарығын білікті мамандармен қамту. Өндіріс ошақтарының сұранысын өтеу үшін жаңа мамандықтар бойынша инновациялық оқу бағдарламалары әзірленген. Техникалық кадрларды даярлауға басымдық берілген. Жаңа жобадан жалпы біз қандай нәтиже күтеміз? Әріптесім Ақмарал Есімханова жауап іздеп көрді. Жанах Заятов машина жасау және ревес инжиниринг мамандығы бойынша оқиды. Қазіргі уақытта жаңа мамандықты игеруге 30-дан астам жас ниет білдірген. Себебі жұмыс берушілер тарапынан сұраныс жоғары. Мен осы мамандыққа түскеніме еш өкінбеймін. Себебі мысалы мен және менің топтастарым жай ғана қарапайым инженерлік сызбалар мен оны игеріп, 6 айдың ішінде игеріп, оны түсіне аламыз. Және қазір екінші семестрде біздер 3-ті модельдеу мен 3-ті сканерлерді үйреніп жатырмыз. Мамандар арқылы ертең кез келген зауыт орындарына білікті маман есіп алуға әрдайым дайынмын. Инновациялық оқу бағдарламасы жарты жыл бұрын енгізілген. Жаңа мамандық иелері кәсіпорындардың сұранысы бойынша даярланады. Мәселен, Екібастұз өңіріндегі машина жасау зауыттары мен энергетика саласына заманауи технологияларды игерген кадрлар қажет. Здесь мы представляем Екібастұзскую площадку. Студенттерге Екібастұз өңірінің кәсіпорындарына қажетті жаңа мамандықтарды таныстырып жатырмыз. Өндіріс бір орында тұрмайды. Мәселен, теміржол саласына мамандар қажет. Әсіресе, шетелдік қондырғылармен жұмыс істейтін адамдар керек. Бір сөзбен айтқанда, технологиялық үрдістерді бағдарламалайтын мамандарды іздейміз. В данный момент нуждаемся. Бізге турбина және қазандық бөлімдеріне мамандар керек. Сұраныс жоғары. Олар үшін әлеуметтік қолдау шаралары бар. Спорт пен қоғамдық өмірдегі белсенді қызметкерлер де қолдаусыз қалмайды. Бағдарламаны сала мамандары мен оқу орнының профессорлары дайындаған. Торайғырт университеті жаңа мамандықтар атласы бойынша алғашқылардың бірі болып, ішкі нарықтағы бірнеше жаңа мамандықты енгізген. С учетом атласа новых профессий. Жаңа инновациялық оқу бағдарламасының басты ерекшелігі студенттер екінші курстан кейін екі біліктілікті игере алады. Осылайша негізгі бағыттан бөлек бағдарламалық бақылау операторы және бақылау маманы бола алады. Бұл қос микробіліктілік зауыттарға қажет. Алдағы уақытта аэроэкология, энергоменеджмент, биология және кинезиология және де өзге де бағыттар бойынша тағы 14 бағдарлама іске қосылады. Ақмарал Есімханова және Марат Игіліков, Хабар 24, Павлодар. Еліміздегі ең таза ауыз суды Лисаков қаласының тұрғындары тұтынады. Шағын шаһарда тұщы суды тазартудың тың технологиясы енгізілген. Мұнда тазарту әдісінде бұрынғыдай хлор қолданылмайды. Орнына арнайы реагент пайдаланылады. Оның қандай артықшылығы бар, қоршаған ортаға зияны жоқ па? Аймақтағы әріптесім зерттеп көрді. Наталья Бошко Лисаков қаласының байырғы тұрғыны. Айтуынша, бұрын ауыз судың сапасы өзгеше болатын, түсі сары, ал дәмі хлор татитын. Качество стало лучше. Қазір судың сапасы жоғары. Бұрын үнемі сүзгіден өткізіп, қайнатып ішетін біз. Қазір краннан ағызып, шөл қандырамыз. Ағзаға қуат беретіндей әсер қалдырады. Лисаковта бұл тазарту станциясы жарты ғасыр бұрын тұрғызылған. Былтыр жаңғыртылып, бір сыпыра инновациялық жүйемен жабдықталды. Модульді станция орнатылып, хлордың орнына реагент пайдалану қажеттілігі туды. Күкірт қышқылы мен тұз хлоридің ерітіндісі химиялық реакцияға түскенде газды хлор және хлор диоксиді пайда болады. Газды хлорды инжектормен сорып аламыз. Сол кезде қолданыстағы ерітінді арқылы су толық тазарады. Қысқасы, реагенттің құрамында адам денсаулығына қауіпті тұз жоқ. Ауыр металдарды органикалық ластануды тиімді тазартады. Бұл технология Финляндия, Чехияда кең қолданысқа ие. Жүйені орнатуға қала қазынасынан 162 миллион теңге бөлінді. Жалпы ескі технологиядан бас тарту құбырлардың пайдалану мерзімін 3 есе арттыруға да септігін тигізеді. Тұрғындар су сапасының жақсарғанын байқады. Адам денсаулығына да пайдасы бар. Реагенттің өзі арзанға түсіп, көп мөлшерде қолданылмайды. Бұның экологияға зияны жоқ. Ауыз су тазартудың бұл технологиясы республикада алғаш рет пайда болды. Енді қалада тұщы судан бөлек, кәріз жүйелерін тазартудың да жаңа технологиясы енгізілмек. Данияр Сұлтанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, Хабар 24. Елде партиялық бәсекелестікті дамыту және азаматтардың мәжіліс пен мәслихаттар депутаттығына өзін-өзі ұсыну мүмкіндігі үшін жағдай жасалды. Сондай-ақ жүзеге асырылып жатқан саяси реформалар сайлау мәдениетін дамытып,
азаматтық белсенділіктің артуына ықпал етуде. Стратегиялық зерттеулер институтының сарапшылары бас қосқан жиында мемлекеттік кеңесші Ерлан Қарин осылай деді. Сондай-ақ ол қазіргі сайлау кезеңі саяси трансформацияның негізгі элементінің бірі. Жалпы спикерлер осы сайлау науқаны мемлекеттік институттарды жаңғыртудың түпкілікті кезеңі екенін айтты. Кешенді саяси реформалар өкілді билік тармақтарының барлық деңгейіне ықпал етіп, жаңаруына мүмкіндік беріп отыр. Алдағы сайлау қоғамдағы өзгерістердің көрінісі болып, билік институттарын жаңғыртудың маңызды кезеңіне айналады. Бұндай талқылаулар өте маңызды, өйткені бұл өзі бір саяси процестің ашықтығының көрсеткішінің бірі, өйткені әртүрлі эксперттердің әртүрлі пікірлері болады. Реформа деген ол шетелдік тілден аударғанда форманың өзгертуі деген, иә. Ол формасын өзгертеді. Заңдар өзгереді. Ал қоғамның ішкі сондай пікір қандай болады екен, құндылықтар қандай болады, оның бәрін өзі қоғам шешу керек. Қоғамда дискуссия деген ол өзі ашықтықтың, демократияның бір ерекшелігі. Абай облысының Көкпекті ауданының 10 мыңға жуық тұрғыны 19 наурызда өз таңдауын жасайды. Осыған орай өңірде 200-ден астам комиссия мүшесі бар. 30 сайлау учаскесі құрылды. Аудандық мәслихатқа 31 адам үміткер ретінде тіркелген. Оның 20-сы өзін-өзі ұсынғандар. Абай облысында 416 мың сайлаушы бар. Алдағы саяси додаға 413 адам өз кандидатурасын ұсынған. Оның 50-і облыстық мәслихатқа, 8-і парламент мәжілісіне депутаттыққа үміткер. Бүгінгі күнде енді өткен жылдардағы мен салыстырғанға қарағанда биылғы саяси науқанға дайындық өте белсенді деп айтуға болады. Қазір көп нәрсемен сайлаушылар да өздерін хабардар еткісі келеді, көп нәрсені сұрайды, көп нәрсені білгісі келеді. Аудандық мәслихатқа депутат ретінде түсетін депутаттардың барлығы біздің осы неде аудандық сайлау комиссиясында. Бүгінгі күнде барлығы тіркеуден өтті. Робототехниканың қыр-сырын жетік меңгерген алматылық жастар Ақшта өтетін халықаралық турнирге жолдама алды. Назарбаев зияткерлік мектебінде физика, математика бағыты бойынша оқитын оқушылар Хьюстонда өтетін әлем біріншілігінде топ жарсақ деп отыр. Олар жақында Астанада өткен республикалық сайыста жеңімпаз атанған болатын. Енді әлемдік додаға дайындықтарын бастап кетті. Алматылық қыран командасы аузбіршілік пен тапқырлықтың арқасында ұлттық біріншілікте алдына жан салмады. Өйткені роботты модельдеу, оны жасап, іске қосу жұмыстары бойынша әрбір оқушы өз міндеттерін жақсы біледі. Олардың бапкерлерімен бірлесіп жасаған роботы әртүрлі тапсырмаларды орындай алады және жылдам қозғалады. Тәлімгердің айтуынша алдыңғы жарыстардан оның шәкірттері үлкен сабақ алған көрінеді. Біздің робот тым ауырлау екенін байқадық. Қазір салмағын біраз жеңілдеттік. Өйткені робот неғұрлым жеңілдеу болған сайын, жылдамдығы да арта түседі. Сондықтан біз 3 миллиметрлік металмен құрастырып шықтық. Ойын түрі өте қарапайым ғана. Негізгі жұмыстар алаңда өтеді. Роботтың мақсаты конусты арнайы құрылғылармен мұнараға шығаруы тиіс. Бұл жерде қазылар сан мен сапаға қарайды. Ең жылдам робот жеңімпаз атанады. Мен командадағы екі жүргізушінің бірімін. Жеңіске жету үшін өзіме жүктелген тапсырмаларды тиянақты орындауға тиіспін. Басқа роботтармен салыстырғанда біздің робот әмбебап деп айтсам болады. Өйткені ол аз ғана уақыттың ішінде мұнараның басына бірнеше конусты шығара алады. Расында Иманәлінің жұмысы өте жауапты, өйткені ол роботтың әрбір қимылын жіті қадағалап отыруы тиіс. Бір ғана қателік барлық еңбекті ешкетіреді. Сондықтан оқушылар Хьюстондағы жарысқа дайындықты әлі де пысықтау керек деп отыр. Ақштағы жарысқа әлемнің кіл мықтылары келеді. Олармен иық тірестіру үшін бәсекеге қабілетті болуымыз керек. Біздің мақсат қалайда жеңіске жету. Сондықтан қазіргі уақытта роботтың деңгейін көтеру мақсатында жұмыстар жасап жатырмыз. Назарбаев зияткерлік мектебінің қыран командасында 9 адам бар. Роботты жетілдіру процесі аяқталғаннан кейін оқушылар практикалық жаттығуларға көшеді. Егер оқушылар ауызбіршіліктен ажырамаса, Ақштан олжалық айтуы әбден мүмкін. Жандос Айтбайұлы, Сұлтан Бейсекенов, Хабар 24, Алматыдан.
Алматыдағы орталық музейде Орталық Азия қолөнер шеберлерінің қызғалдақтар гүлденгенде деп аталатын көрме жәрмеңкесі ашылды. Іс-шараға еліміздің және Қырғызстан, Өзбекстан, Түркменстаннан келген шеберлер мен суретшілер, дизайнерлер атсалысуда. Жәрмеңкеде этностильдегі жаңа киім үлгілері мен зергерлік бұйымдар, керамика, метал, киіз бен жібектен жасалған әртүрлі заттар және суретшілердің картиналары қойылған. Мақсат көршілес елдер арасындағы мәдени байланысты нығайту. Жәрмеңкеге қыш өнерінің хас шебері Марат Сәрсебаев та келіпті. Оның жұбайы қазақтың ұлттық киімдерін киген, қуыршақтарын жасаса, отағасы сығанақ пен отырардан Тараздан табылған көне дүниелердің көшірмесін әкелді. Құрметті көрермен, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмам. Жаратқан тек жақсы, жағымды жаңалықтармен жолықтырсын. Аман сау болыңыздар.